Бұл жер 40 жыл алдын кеткенімнен бері сыра өзгермепті. Тек саған айтқан сөздерімді айт. Ол патша қожалығының азасы болған. Мен болса бұл адамды жеркенішлі шопанға ұстаттым. Израильдің құдайы Муса менен сөйлесті. Құдай өз халқына құрбандықлар келтіру үшін шөлге 3 күнлік жолға баруға рұқсат беруін сұрады. Израильдің құдайы? Ол құдай кім? Мен оны тыңлап, құлларымды шөлге 3 күнлік саяхатқа жібереді ғой. Сіздер халқымды газеплендіріп, оларды жұмсынан қалдырып атырсызлар. Олардың жұмсы басынан асып тасып атыр. Бұдан былай олар гербіш таярлау үшін өзлері сабан жинайды. Неге бізлерге бұндай қатынастасаң? Гербіш құю үшін енді біздерге сабан бермейді. Сіздер еріншексіздер, соның үшін барып, құдайыңызға құрбандық беремін деп атырсызлар. Жұмсыңызға қайтыңлар, сіздерге сабан берілмейді. Ал гербішті белгілеген мұғдарда жеткізесіздер. Муса, енді сен себепті біздердің ісіміз 2 мәрте көбейді. Сенің атыңнан сөйлегенімнен бері ахуал жаманласты. Мен жақсы сөйлей алмаймын. Фараон болса мені тыңламайды. İbrahim'a берілген уәдемді орынлап, бұл халықты мен уәде қылған елге алып бару уақыт келді. Хам сен оларды басқарасаң. Харон өзі сөйлейді. Фараон тыңламайды, бірақ мысырлықтар мен жалғыз хақиқи құдай екенімді білу үшін мен караматтар көрсетемін. Сен бұл жерге және не үшін келдің? Израильдің құдайы халқымды жібер деп атар. Міне сіздерге Израиль құдайының белгісі. Қараңлар, бұл жылан. Бұл палкерлік қо, сиқыршыларым қане? Фараон өз данышпалларын хам сиқыршыларын шақырды. Хам олар да анық солай істеді. Әне, ол жылан біздердің жыланларымызды жұтып атыр. Ол жылан біздердікін жеп атыр. Ол жыланларымызды жұтып жіберді. Барлықты жаратқан ие халқымды жібер деп атыр. Ертеңіне азанда бар да, фараон Нил дариясына қарай шыққанда, жыланға айланған таяқты алып, Дарил дариясына қарай шыққанда, таяқты алып, дария жағасына оның жолын тосып тұр. Иеміз айтты, менің жаратқан ие екенімді енді біліп аласаң. Бүгін сен құдайдың құдіретін көресең. Нил дариясының суы қанға айланады. Сиқыршыларымды шақыр. Нил құдайы бұны тоқтатады. Хатте ол емден ұлы белгілерді көрсе де, құдай фараонның қайсар жүрегі тастай қатты болуын айтты. Дария қанға айланды. Балықлар қырылып қалды. Дария сасып басылады. Құдайдың қолыменен қылынған қараматқа да фараон сенбеді. Мен өмірімде ешқашан бұндай нәрсені көрмегенмін. Хатте бұлақлар қам көлдерде қанға айланды. Олар құдайдың атын кім деп айтты? Саған бұның не парқы бар? Біздерде мыңлаған құдайлар бар. Нил құдайы қазепленген болса керек. Мұсаның айтқанындай, оның құдайы жалғыз хан, тірі құдай екен. Жалғыз құдай? Бұл күлкілі ғой. Құдай былай дейді. Маған сену үшін халқымды жібер. Егер халқымды жіберуден уаз кешсең, мен Мысырға құрбақаларды жіберемін. Мен сенің хилелеріңе сенбеймін. 7 күннен кейін Муса Мысыр еліне Құдайдың және бір жазасын келтірді. Мысыр суларынан барлық құрбақалар сыртқа шықсын. Құрбақалар, өмірімде сонша құрбақа көрмегенмін. Бұл еврейлер Құдайының қылғаны болса керек. Үйім құрбақаға толып кетті. Бүткіл Мысыр құрбақаларға толып кетті ғой. Құдайлар жұда ғазепленді. Руханилеріміз қайерде? Олар бір іс қыла алады ма? Қара, сиқыршыларымыз да құрбақаларды жаратып атыр. Олар құрбақаларды неге жаратып атыр? Муса жетерліше жаратпады ма? Неге халықтың кетуіне рұқсат бермейміз? Біздер бұған артық шыдай алмаймыз. Мусаны шақыр. Ол менен сөйлеспекшімен. Яқшы. Менің патшам. Құдайыңнан құрбақаларды алып кетуін сұра.
Егер сондай қылса, халқыңды азат етіп, шөлге жіберемен. Құрбақалардың өлу уақытын белгілесең, болды. Сонда әмелге асады. Ертең азанда. Яхшы, сен айтқаныңдай болады. Иеміз, бар хаят құдайға ұқсаған құдай жоқ екенін енді білесең. Фараон құрбақалар белгіленген уақытта өлгенін көріп, жүрегін тас қылып алды, һәм еврей халқын азат етпеді. Бізлердің елімізді құрбақалар менен толдырған кім екен? Бұны құдай қылды деген пікір саған қайырдан келді? Мүмкін бұл табиғи уақия шығар. Муса бұны қашан болуын һәм оларды қашан өлуін қайырдан білді? Соң құдай Мусаға былай деді. Харунға бұйыр, ол таяғы менен жерді өрсін. Сонда жердің шаңы шіркейге айланып, пүткіл Мысырды қаплайды. Сонда пүткіл Мысырда шіркей басты. Шіркей жарат алмайман дегенің не? Адамлар оның құдайы біздердікінен күшлірек деп ойлайды. Сиқыршының шебері сен ғой. Бірақ мырзам, бұл анық құдайдың ісі. Бұл екеуі қылған істі еш кім қыла алмайды. Біз күшсізбіз. Мусаға хабар жібер. Оған айт, егер оның құдайы шіркейлерді жоқ қылса, еврейлерді өз құдайына сыйыну үшін азат етемін. Шіркейлер жоқ. Бірақ құлларды азат етпеймін. Фараон және жүрегін тас қылғаннан соң Құдай Муса менен сөйлесті. Құдай айтады, мен Мысырға ит шыбынларды жаудыраман. Бұл сапар мен көшен жерін айырып қояман. Ол жерде ит шыбын болмайды. Хамме мені тірі Құдай екенімді біліп алады. Мені яхшылап есіт. Бұл сөзлерді маған тірі Құдай айтты. Неге руханилеріміз бұл адамды тоқтата алмайды? Олардың күші қайерде? Мен дін хақында еш нәрсе білмеймін. Мен тек өз жұмысымды істеймін. Мусаның айтқанындай, еврейлер арасында ит шыбын жоқ. Мусаны тезірек тауын. Құллар барып, құдайларына құрбалық келтірсін, бірақ Мысырдан шығып кетпесін. Бізлер кемінде 3 күндік жол жүруіміз керек. Барыңлар, бірақ ұзаққа кетпеңдер дедім. Енді құдайың менен сөйлес. Мысырдан ит шыбынларды жоқ қылсын. Фараон және жүрегін тас қылып, адамдарды азат етуден бас тартты. Фараонға айт, маған сүйіну үшін халқымды жібер. Егер жіберуімден бас тартып, оларды іркіп тұра берсең, ірі һәм майда малларына күшлі оба жібереме. Иеміз Израил халқы менен мысырлықлардың малларынан айырып қояма. Не болып атыр өзі? Кеше малларым сыппасау еді ғой. Менімше, бұл сол қолайсыз Муса себепті болып атыр. Ол себепті фараонның сарайында есі уақиялар болып атырғанын естіттім. Бірақ фараон және жүрегін тас қылды. Бізлердің малларымыз өлді, сіздердікі болса тірі. Құдай бізлерді аяусыз құллықтан құтқару үшін келген. Руханилеріміз құрбалық келтіріп атыр. Бізлердің мұқадес бұғамыз ғазепленіп, бұған шек қояды. Фараонға пайдасы жоқ деп айт. Мұқадес бұғаларымыз қамесі өлді. Болмаса, біздердің құдайларымыз еврейлердің көрінбейтін құдайынан қорғай алмағанынан адамлар ғазепленділәр. Мысырлықлардың құдайлары қай жерде? Оларда күш жоқ па? Бірақ фараон жүрегін тас қыла берді.